Сәлем достар, сіздермен Ысқақ KZ. Бүгінгі адамда бір ауыстырыстан видеомды жалғастырамын. Достар, бүгінгі видеода біз 28 мың кубокта апт ететін боламыз. Енді достар, мен кубок пуш әлі жалғасуда. Иә. Енді біз қазір екі каткадан 28 мың кубокта апт ететін боламыз. Менің қасымда Арнат. Новгород деген, иә. Біз қазір погрузка осы новыйдан шыққан режимге көтеретін боламыз. Енді манадан бері тек ұтып жатыр осы режимда, иә. Жақсы ұтып жатырмыз, жақсы көтеріп жатырмық негізі осы режимде. Вообще ана ұтылмай ойнап жатырмық. Қатты көп ұтылып та жатқан жоқпыз достар. Айтпақшы, сосын мен бүгін бір шамамен бір екі, бір 400 кубок көтердім. Иә, жақсы кубок көтердім бүгін негізі. Көбінесе осы осы режимде көтердім негізі. Ал қалған ана затты броболда көтердім. Айбу жанып бола салдым. Айбу деп қой. Достар, айбу дейтін де сөз бар достар. Иә, жақсы. Ұтамыз бұл катканы походу, иә. Енді ұтылыссыз келатырған сол затты қалып қойсақ, енді сонда осы темппен жалғастыра берсек. Енді Арнат маған что-то жынданып жатқан сияқты. Айтпақшы достар, мана біз өте күшті момент болды. Бізде алты жүз алпыс пайыздай ма болды. Ал қарсыластар 99% болды. Сода біз әттең сол режимде, иә. Әйтеуір сол режимде кәдімгідей терлеп, қол терлеп кетті, жаман терледі достар. Осы режим енді күшті екен, енді мен кешегі сөзімді қайтып аламын. Кешегі дегенде, иә, кешегі. Енді ана асқабақтың режимі күшті, осы режим жаман дегеніме, ебать. Осы режим айтпақшы, осы режимда қай персонаждар жақсы келеді десеңіздер, достар, Джесси осы режимге өте жақсы келеді. Кәдімгідей Джессимен жақсы осы режимді көтеріп тастасақ болады. Көтерсеңіздер болады. Бүгін мен осы режимді көп ойнадым достар. Кәдімгі көп білемін осы режимді қай қалай. Ана мені өлтір ма? Ай, красава. Иә, ұттық бұл каткантта. Ұттық достар. Енді манадан бері ұтып жатыр. Мына осы ласт катка айтпақшы 28 к-ға. Иә. Уже бұл спайкты да минустан шығаруға азғантай ғана қалды. И енді бізге топ бір кубок жетпей қалды достар. Бір кубок. Иә, кішкене. Енді ровно жеткенде күшті болушы еді. Әрине. Енді өмірмен осындай кубоктарды көтерсем, достар, ровно жететін еді. Именно осы 28 мың кубок қана бір енді кішкене жетпей қалып тұр енді. Біздің пик. Нормальный пик негізі. Бізде гром бар. Енді гром енді қатты білмеймін громның қалай келетінін бұл режимға. Бірақ нормальный келеді негізі, шынына келсек. Жетеміз, жетеміз. Бля, ана тычка тигенде, бля, ұтыламыз ба не? Ласт катка ма да? Енді осындай ғой енді. Мә, достар, мына қараңыздаршы, мына жерде қандай ебать бұны ұтылып жатырық. Енді ұтылып қаламыз ба? Әдемі осындай кезде жеңемін ба деп ойлап едім. Не, болады негізі ұтуға. Бүйтіп. Манағындай бүйтіп. Мына Кэнси енді заебал енді, шынына келсек. Осы Кэнси енді. Осы Кэнси негізі. Ай, Кэнси деппін ғой, ай, ай, Кензи, иә, Кензи. Кензи кәдімгі дисбалансовый персонаж. Достар, кәдімгі Кензиді ол бессмертный біреу десем де болады, оны өлтіре алмайсың вообще. Ай, мына қараңыздаршы, тұрады да атакасымен Эдгар ұқсап қылып толтырады. И то ультасымен оған вообще ультасын қолданса дым істей алмай қаласың кәдімгі. Ұтылдық походу бұл катканы. Бірақ ұтылмауға тырысамыз. Ұтты өлді ма? Ай, бля, өлмей қалатын бар енді. Өкінішті, өкінішті, мына жерде Леон бар, тем более. Мә, дәл жетті. Похуй. Или бүйтіп қатты деф ұстап қойсақ негізі болады. Әне, Леон жатыр, ярик. Мал. Это точкаларымды тупо орта саламын ғой точкаларымды. Болды, болды, болды. Маған тиіспей кетті, маған тиіспей кетті. Енді жестко. Жоқ, жоқ, жоқ. Ұтылған жоқпыз достар. Жақсы келатыр, иә, жақсы келатыр. Ұтып кетуіміз әбден мүмкін. Ана иту көрінбей баратыр да анау. Мен қасымда тимейттер енді. қатты деф ұстап еді. Иә. Негізі ұтуға шанс болып еді негізі. Бля, просто мынау Леон, сол дисбалансовый персонаждар көп та негізі бір ауыз сөзсіз. Кәдімгідей заебал шығарып жіберді. А, енді тағы да бір кубок жетпей қалайын деп тұр да. Аш, енді тағы да енді достар, өкінішке орай енді тағы да екі катка жеңу керек. Бір катка осылай бір тез жете қояйын дейсің, болмайды ғой. Енді аз кубок ала салу керек еді, бля. Көтіміз қышып үлкен кубокта көтеріп жатырық қой. Эдгар бұл режим ғой, Эдгар да тоже келеді былай. Былай келеді негізі. Жалпы. Прямо негізі мана ұтылып қалғанымыз обидно болды. Сонша толтырып енді. И то ана екеуінің де хпсы аз болды ғой. Эдгар ананы толтыра берсін. А, бұл, а, шеше, бұл да толтырмайды ғой енді. Ебать, сонша уақыт бойы бос тұрған нәрсені. Бля, қаз натуре қаз. Осыны енді тимейттер болса енді жаман да. Өлтірдің ба? Жақсы. Кәне дефті жақсы ұстап жатырмын негізі. Иә, катканы жақсы нормально келатырық. Ұтамыз бұл катканы да походу. Мен қазір қорғаныста қалып жатырмын, яғни щитта. А, телефон қатпа. А, ультасына түсіп қалдым мынан. И то мынада снаряжениесі бар екен ғой, бәсе. А, достар, телефон қатып отқан енді кешірім сұраймын әрине. Енді телефон осылай қатады, өкінішке орай. Енді біздің Джессидікі гиперзаряд толып, енді қатты қорқа берудің керегі жоқ. Менде де гиперзаряд бар, тем более. Біз, походу, бұл катканы изи, изи ұтамыз. Иә. Гиперзарядпен бүйтіп тұрасың да. Енді осылай гипер. Эй! Енді, достар. Жынына тиіп жатыр уже. Екеуміз де гиперімізді қосып. Ана ұта алмай қалғанымыз қалай екен? Я, бізде Эдгар жақсы екен, мен шынына келсек. Ойнап біледі екен ғой. Да, Спайктың снаряжениесі кәдімгідей заебал шығарып отыр үсті. Қараңыздаршы. Тұрады да, ана, вообще шыға алмай қаласың, ультасынан қаша алмай қаласың. Иә, ол ұттық походу бұл катканы изи. Изи, изи. Изи, пизи. Болды. Иә, енді осы режим қатты кайф, не жақсы режим менің. Вообще, анау кубок көтеру оңай да осы режимде. Ебать, Эдгар бір рет қана өлген ғой. Иә, осы Эдгармен екі рет снова да қосайық. Осы катканы ұтсақ, уже 28 мың кубок тағып кететін боламыз. Сосын достар, қазір сіздерге данный боямды көрсетемін. Біз артына түскенбіз. Сосын бүгінше мен тек өте ана аз деп енді кішкене көбірек ұтылдым, базар жоқ. Базар жоқ, кішкене ұтылдым. Бірақ негізі көп ұттым. Бір 30-дай победа бүгін жасаған шығармын. Көп отырдым да. Алыстан тұрып енді бірдеңке істеп, мына Поконы өлтіру керек. Поконың аздығы жаман да. О, жақсы. Бұл катканы ұтамыз ба? Біз олардан кішкене, ойбой, алды емес екенбіз олардан. Біздікін өкінішке орай ешкім толтырып жатқан жоқ енді. Мына Эдгар көбінесе толтыра бермейді екен. Бізге қалдырып кете береді екен, а? Мә, мә. Ей, гаджетқа ұстап аламын ба деп ойлап едім. Біз ордан әзірше алда келе жатырық, достар. Бір 10%-ға ма алда келе жатырық. Иә. Олардікі 66, біздікі 75. Екі олар пиздец деп ұстап кетсек, ұтылып қалуымыз мүмкін енді. А бірақша, былайша өзімізде бір жақсы. Давай, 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 ана жаққа барыңдаршы, тез, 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 тез. Бір бармайды ғой, бармайды ғой ешкім. Кеттік. Менде гиперзаряд бар қазір. Енді мана енді, а, бару керек. Осындай екі, осындай затты атамыз. И, әдемі екеуін алып кеттім. Жаққа өліп па, өлемін ғой да, все равно. Өліп бара жатсам да адам өлтіріп кетейін. Аналардың фрэнктері. Просто так ультасы ауа кетеді. О, бұл катканы ұттық қой, походу. Да? Я, ұттық да, походу? А, жоқ. А, я, ұттық, короче, достар, біз Ұттық. 128 000 кубокты апт еткен болатынбыз. Енді өте жақсы, достар. Енді тем более біз почти минустан шығардық. Эдгар менен, достар, кете беретін шығармыз. Біз қазір, достар, енді бір 20-30 минуттан кейін қазір записьті жалғастыратын боламын. Мен әзірше осы кубокты көтере беремін. Онда қазір записьті кішкене тоқтатып тұрамын. Ал енді, достар, міне, біз қазір видеомызды жалғастырамыз. Енді 28 000 кубок, достар. Ровно 28 000 кубок енді көтердік, достар. Міне, енді 28 000 кубок енді қатты көп емес, бірақ норм. Енді біздің басты пуш 30К, достар. Енді тез 30К-ны апт етіп тастау керек. Сосын болды, достар. 30К-дан кейін енді ары қарай пуш етемін болғанын білмеймін, әрине, достар. Енді осымен, достар, біз видеоны аяқтаймыз. Арнаға лайк. Айтпақшы, сіздерге данный боямды көрсетемін ғой. Достар, біздің данный боямызды қараңыздаршы. Бір поражение, ары қарай победа, победамен кеттік, достар, біз. Вообще ұтылмадық. Ары победа, поражение болды. Енді, достар, қазір осымен енді біз видеоны аяқтаймыз. Енді сіздермен мен және Арнат. Арнаға лайк басып кетіңіздер. Комментарий қалдырып, жазылып кетіңіздер. Онда сау болыңыздар.